Елбасы жылдағы дәстүр бойынша Астана экономикалық форумына келген жаханның жетекші сарапшылармен кездесті. Басқосуда президент әлемдік деңгейдегі мәселелерді қозғап, айтары бар тұлғалармен пікір алмасты. Өйткен әлем көз тіккен Астана экономикалық форумына қатысуға келген мәртебелі қонақтардың қай-қайсы да өз саласының нағыз майталмандары. Бірі кезінде ел басқарып, мемлекетті алға сүйрейтін реформаларды іске асырған. Енді бірі құнды зерттеу еңбектерінің авторы, қаржы саласының білікті мамандары. Нұрсұлтан Назарбаев осындай беделді тұлғалармен тәжірибе алмаса келе, Қазақстан қолға алған индустрияландыру, цифрландыру бағдарламалары жайында да сөз қозғады. Астанинский форум и есть Баосский форум. Все три форума преследуют цель нахождения выхода из создавшегося положения. Мы хотим сотрудничать со всеми этими форумами и работать на благо государств и народов. Это большая возможность для прогресса, для продвижения и понимания. И каждый из вас несет большой вклад в работу нашего Астанинского форума. Казахстан – молодое государство, как вы знаете. Это в истории нашего народа впервые мы получили независимость. И на плечи нашего поколения выпала большая ответственность. Установить независимость этой страны, сделать ее известным. Здесь проходят многие мировые форумы. Знаете, мы, когда стали независимостью, у нас было 18 религиозных конфессий и 130 этносов. Все считали, что мы не сможем быть государством, что здесь будут столкновения, здесь будет война. Мы конституцией и законами и на деле обеспечили равенство прав всех. У нас мирные отношения со всеми нашими соседями. Как известно, мы живем между двумя гигантскими государствами, как Китай и Россия, с которыми имеем очень добрые отношения. У нас добрые отношения с Ираном, Саудовской Аравией, нашими южными соседями. И внутри есть стабильность, консенсус, взаимопонимание, благодаря тому, что мы постоянно улучшаем жизнь наших людей. Но мы двигаемся вперед, потому что за годы независимости экономика выросла в 25 раз. ВВП на душу населения мы начинали с 600 долларов, довели до 12 тысяч. То есть соседи, никто близко к этому еще не подошли. Но теперь вот благодаря накопленным средствам в национальном фонде, все, что зарабатывали за счет нефти и газа, мы откладывали. И за эти деньги мы осуществляем инфраструктурную программу, индустриальную программу, программу образования и здравоохранения. И ваши советы, наши беседы для нас очень важны. Вы помогаете своим присутствием и проявлением уважения к Казахстану, нашему форуму. Это уже само по себе для нас большая помощь. Ал мәртебелі қонақтар ұсыныстарын жеткізді. Мәселен, Эстонияны 10 жыл қатарынан басқарған Томас Ильвес өзі іске асырған цифрлық революция жайында ой бөлісті. Қажет болса, тәжірибесімен бөлісуге дайын екен жеткізді. Ал Алан Вольф Қазақстан әлемдік сауда нарығында көшбасшы мемлекеттің бірі екенін атап өтті. Еуропа қайта құру және даму банкінің бірінші вице-президенті Юрген Риктерингте еліміздің қарқынды дамып келе жатқандығына мән берді. Астана халықаралық қаржы орталығы әлемнің қаржы хабына айналуы мүмкін деді. Бұл ретте DP World компаниясының басқарма төрағасы Султан Ахмет бин Сүлейм Ақтау теңіз порты бизнеске кең мүмкіндіктер ашқанын жеткізді. Осы орайда қазір елімізбен бірлесіп 4-1 жобаны іске асыру мәселесін қарап жатқанында тілге тиек етті. Өкіметпен жеке сектор цифрлық қызмет түрлерін дамыту үшін инвестиция құю керек. Алдымен халыққа ең қажетті деген қызмет түрлерінен бастау керек. Нәтижесінде сапалы қызметке қол жеткізуге мүмкіндік туындайды. Бірақ бұл тұста қауіпсіздікті сақтау маңызды. Өйткені мәліметтер базасына зақым келсе, барлығы құрдымға кетеді. Дүниежүзілік сауда ұйымының құрамына кіргісі келетін көптеген мемлекеттер қиын жағдайға тап болды. Бұл ұйымға қосылу жалпы ішкі өнімді арттырып, аймақта бейбітшіліктің орнауына мүмкіндік береді. Бұл ретте сіздердің елдеріңіз өзге мемлекеттердің ұйымға кіруіне көмек қолын созуда. Дүниежүзілік сауда ұйымына қосылу бойынша келіссөздерді Алматыда өткізу жөнінде Қытайдың ұсыныс білдіруі де сондықтан.
Астана қарқынды дамып келе жатқан қала. Біз түрлі жобаларды іске асыруға қаражат құйдық. Қазақстан қажетті инфрақұрылым жасады. Өзінің қолайлы географиялық мүмкіндіктерін кеңінен пайдалануда. Біз қазір Астана халықаралық қаржы орталығымен жұмыс жасап, бағалы қағаздарды шығаруды жоспарлап отырмыз. Қазақстанның Ақтау теңіз порты қарқынды дамып келеді. Жыл сайын жөнелтілетін контейнерлердің саны артуда. Сондай-ақ Батыс Еуропа, Батыс Қытай жобасы аясында теміржол жүк тасымалы да ілгері дамуда. Мәселен, күн сайын Қазақстан арқылы Лондоннан Қытайға жүк тасымалдауға болады. Біз қазір сіздердің елдеріңізде іске асыратын 4 жобаны қарап жатырмыз. Қазір әлемде күрделі экологиялық мәселелер туындап жатыр. Климаттың өзгеруі ғаламдық деңгейдегі күрделі түйткіл. Бұл мәселені шешудің бір ғана жолы бар. Ол қоршаған ортаға зиянды газдың шығынын азайту. Бұл ретте баламалы қуат көздерін дамыту маңызды. Қазақстан Экспо көрмесі кезінде болашақ энергиясы тақырыбын таңдап алды. Енді осы тақырыпты дамытып, әлемге жарқын үлгі көрсете алады.